Е, ана парковка толды ғой машинаға. Достар, бізде бұл Кәусарбұлақ шипажайы, дәл осы парковкаға 40 машина сияды. Ойлаңыздаршы, 40 машина. Машинамен келсеңіз де, ешқандай проблема жоқ. Одан кейін 24 сағат бейне бақылауда болады машинаңыз. И осындай керемет жасыл аймақ сіздерді қарсы алады. Күшті ма? Қазір ішіне кіреміз, бізбен бірге болыңыздар. Ресепшн осындай, кіре бересіз. Бұл бізде процедурный блок, ұзыннан. Мына жақтың бәрі процедурный блок. Жалпы екінші этаждан бастап жилой, достар. Ешқандай бөлме жоқ. Түсіруге, түсірейін десем, свободный бөлме жоқ. Выездың бәрі ертең бізде. Жалпы видеоны, бөлмені алдыңғы, бұдан алдыңғы нелерден көрсеңіздер болады, видеолардан. Сол жерде толық номерлер көрсетілген. Мына беттен де бір көрсетіп жіберейін. Жақсы, достар, байланыстамыз. Кәусарбұлаққа келіңіздер. Жаз айына өте керемет скидкалар бар. Скидка ретінде жаңа акцияны айтсақ болады. Егер 10 күнге келетін болсаңыздар, жаңа бағасы 18 мың, 20 мың теңгеден. Үш адамдықтар даже 16 мыңнан да беріп жатырмыз. 10 күнге келсеңіз, Ташкент болмаса Түркістан тур тегін. И плюс күтіп алу қызмет тегін. Тур тегін. Осындай акциялар болып жатыр. Ташкент болмаса Түркістан, екеуінің біреуін таңдайсыздар, сол жаққа тегін жолдама береміз. Достар, мына мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар, 10 күнге келіп демалыңыздар, тегін күтіп аламыз, тегін Ташкент немесе Түркістанды айналып қайтасыздар. Достарыңызға жіберіңіздер видеоны обязательно.